Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, қалайсыңдар достар? Бүгін бізде уже сіздер ойласаңыздаршы 6-шы бөлім. Бұл 6-шы бөлімде бүгін біз мына Жако братчикам и менің досым екеуміз үйімізді жаңартатын боламыз. Иә, досым? Сәлем көрермендер, қалайсыңдар? Иә дейді. Болды достар, онда кеттік біз. Жако, үстіне киіп ал, жаурап қаласың. Өнсіз де тұрғысың ғой. Молодец, молодец. Молодец, үштіп жүр мақма. Кеттік. Жако, ендеше біз өз үйімізді жаңартайық. Сен бар мақма, Жако. Ал, достар, мен бірінші үйім жаңартатын боламын. Ол үшін мына үйімдегі ағаш отындарды сындырып аламын да, жаңадан үй соғатын боламын. Бірінші осының астын дұрыстап қазып алу керек. Бірінші Жако ұйықтап алшы. Мен қазір өзіме лопата жасап ұйықтайыншы. Лопата. Ұйықтаймыз, Жако. Молодец, Жако. Достар, біз енді өзіміз құрылысымызды бастаймыз. Бірінші біз лопатамен жердің астын қазып алайық. Так, бірінші біз полды дұрыстап алатын боламыз, достар. Қазір. Достар, міне біз енді мына жерге полный ағаш қойып шығатын боламыз. Достар, көріп тұрсыздар ма? Уже мен полды істеп бітіп жатырмын. Ал үйдің екінші этажын қазір мен істейтін боламын. Достар, біздің пол жасалынды. Автоматически пол жасалынды. Біз енді қазір мына жерге терезе қояйын ба? Так, достар, біз терезелердің орнын сәл үлкейтетін боламыз. Сол кезде әдемірек болады. Әп-әдемі үйіміз дайын болды. Үйдің сыртынан қарасаң да әп-әдемі үй. Міне достар, үй деген осындай оңай ма? Міне керемет. Міне керемет. Достар, сіздерге қалай? Ұнады ма? Маған өте қатты ұнады. Мына жер сәл біртүрлі тұрған сияқты, сол үшін бұл жерді өзгертіп тастау керек сразу. Мына жерде маған сәл ұнамай тұр. Қалған шеттері нормально, достар. Енді достар, біз екінші этажын соғатын боламыз. Біз бірақ бір нәрсені жасаймыз. Сіздер оған таң қалып қалуыңыздар да мүмкін. Бірінші біз мына жерді үлкейтіп алайық. Достар, қараңдар, біз енді осындай текпешек істедік. Әп-әдемі. О, біздің досымыз кереметтей соғып жатыр ғой. Екінші этаждан қарап қояйық. Так, біз тағы да ары қарай құрылысымызды жалғастырып кете береміз. Үйдің екінші этажын көтере берейік. Көріп тұрғандарыңыздай екінші этажда соғып жатыр. Бізде балкон болады. Достар, терезе қоятын жерлердің бүкілін есептеп жатырмын. Достар, мына жақта Жако деген ебай төңкеріп тастаған. Достар, мен де өзім біраз жинап алған болатынмын. Енді өз үйіме қарай кеттім. Мына жерден терезе соғып қойдым. Біраз терезе кететін сияқты мына жерге. Хопана. Хопана. И хопа, достар, міне біздің екінші этаж почти дайын болды. Менің ойымша өте кереметтей құрылыс болды. Мынаның төбесін енді жабу ғана қалды. Достар, өкінішке орай Жако, менің досым, ол бір жағдайлармен ойыннан шығып кетті. Сол үшін мен ғана қалдым. Сол үшін де мен қазір өзімнің постройкамды жалғастыра беретін боламын. Қазір біз уже ананы істейтін боламыз. Мен де істей беремін. Так, осындайды алып алайық. 12 штугін өте бізге көптеген керек болады қазір. Ары қарай кеттік, достар. Біз мына жерге де қойып шығатын боламыз. Әдемі болып тұру үшін. Хоп, хопа. Мынаны алып тастаймын. Хопа, хопа. Ай, әттеген ай, мына жаққа біреу ақ жетпей қалды ғой. Мына жаққа да қойып шығамыз. Достар, енді біз төбені полный істедік деген ойдамыз. Достар, енді мен үйімді соғып біттім. Хопа, хопа. Енді достар, менің үйіме қаншада қанша балл бересіздер? Маған өте ұнады, өзімнің үйім өте күшті сияқты. Достар, қараңдаршы, не деген мықты үй мынау. Не деген әдемі. Достар, енді біз қараңдар, өте кереметтей үйіміз бар. Маған өте бұл үй ұнады. Ал сіздер бұл үйді қаншадан қаншаға дейін бағалап кетесіздер? Енді мен өзімнің досыма барайыншы, досым не істеп жатыр екен? Бірақ досым мен ойыннан шығып кетті. Бәлә, мен досым мықты үй салып жатыр ғой мынау. Достар, ё-моё, үйі бітпей қалса да өте мықты екен. Ё-моё. Достар, қалай мына үй сіздерге ұнады ма? Ё-моё. Бітпей қалған болса да маған өте ұнады. Келесі бөлімде, достар, егер де досым кіретін болса, маған мына үйді мен мына үйге рум тур жасайтын боламын. Осымен видео аяқталды, достар. Келесі видеода көптеген заттар істейтін боламын. Ендеше, достар, сау болыңдар. Смело лайктарыңды басып, комментарий жазып, осы арнаға тіркеліп, әр видеомды күтіп, подписчиктерім көп болсын. Уайымым жоқ болсын. Подписчиктерім аман болсын. Ендеше, достар, сау болыңдар.